Мен аласың, әйтпесе соттатамын дейді. Сырласу. Мен қаладағы жоғарғы оқу орындарының бірінде екінші курс студентпін. Өзім ақылы негізде оқимын. Әке шешем қолындағы бар малын сатып, мені білім алуға жіберді. Алайда, жас болған соң алдыңда неше түрлі қызықтар шығады екен. Бірден айтайын. Бірақ маған әлі үйленуге ерте. Оқу бітірген соң, жұмысқа түсіп, әке шешеме жәрдем етуім керек. Дегенмен, бір қыз менің бүкіл өмірімді тас-талқан ететін түрі бар. Ол мені аласың, әйтпесе сені сотқа берем деп жапсып жүр. Мұндай жағдайға бірінші рет тап болғандықтан не істерімді білмей жүрмін. Енді сіздерден ақыл кеңес сұрау үшін, қолыма қалам алып, қызық ТВ-дің сырласу айдарына сырымды ақтаруды жөн санап отырмын. Мен әлі жаспын, студентпін. Оның үстіне қалада үйімде жоқ. Бірақ студент болған соң оның қызығы мен шырығы да қатар жүреді екен. Университетке алғаш түскенде әке шешемнің үмітін ақтаймын. Ешқандай қызға қарамаймын. Көп қаңғырмаймын. Тек сабағымды оқып, тәртіпті студент боламын деп өзіме уәде берген едім. Алайда оның бәрі бекер болды. Қасыңдағы достарың кешке қыздарға барса, қол ұстасып қыдырса, кейін оның бәрін жігіттер жиналып отырғанда қызықтап айтса, шыдай алмай кетеді екенсің. Сенің де қызбен жүргің келіп, ойнап күлгің келеді екен. Бір күні бір досымның туған күні болды. Оның жағдайы жақсы болғандықтан коттедж жалдап, дүркіретіп отырыс жасады. Онда курстастардың бәрі болды. Мен де оған бармай қоюға ұялдым. Кеште ішімдік ішіліп, отырыс қылған кезде олар қыздарды вальске шақырып жатты. Мен де ойымда ештеңе жоқ. Өз курстасым Фаризаны биге шақырдым. Вальсте ол менімен тым жақын биледі. Көкірегі денеме тиген уақытта өзімді қоярға жер таппадым. Тыпырлап, денемнің бәрі біртүрлі болып кетті. Ақыры не керек. Сол отырыста мен алғаш рет қызбен сүйістім. Осылайша қызбен жүру, қыдыру секілді жігіттік дәурен басталып кетті. Курстастармен бірге өтетін отырыстардың барлығында Фариза екеуміз бірге жүрдік. Біздің жүріп жүргенімізді курстастардың бәрі білді. Қай отырыста болмасын Фариза екеуміз оңаша қалып, аймаласып сүйісетін біз. Бірақ одан арға бармайтынмын. Оны алмайтын болған соң қыздың көз жасына қалым кемеді. Бірақ таяуда курстасым Ақмаралдың туған күніне бәріміз жиналып көңіл көтердік. Ойнадық, күлдік, биледік. Дегенмен сол күні түнде Ақмарал қыздарға бөлек, ұлдарға бөлек төсек салды. Алайда, сол күні Фариза жалғыз өзім жатпасам ұйықтай алмаймын деп, оңаша бөлмеге кіріп жатты. Ал енді достардың қасында ұйықтай алсамшы. Аруынап, беруынап, дембекшіп ұйықтай алмай қалдым. Түннің бір уағында шыдай алмай Фаризаның қасына бардым. Ол да мені күтіп ұйықтамай жатыр екен. Сонымен екеуміз төсекте аймаласып, үстіндегі барлық киімін шешіп тастадым. Қолым белден төмен кетіп қалды. Бір кезде өзі шыдай алмай, менімен болшы деді. Менің де басым істемей нәпсіге ерік беріп қойдым. Қыз емес екен. Таңертең тұрып, курстастардан ұялып достардың қасына жата салдым. Фаризаға қарауға бет жоқ. Бір күн, екі күн, үш күн бір-бірімізге қарай алмай жүрдік. Төртінші күні өзі келіп, саған не болды дейді. Мен тым әрігетіп бара жатқан секілдіміз. Осымен бәрін доғарайық дедім. Ол әбден жылап, мені қимайтын жеткізді. Үйленейік дейді. Мен үйленуге дайын еместігімді айттым. Ол менің әке шешеме барып, мені балаларыңыз зорлады деп айтамын дейді. Мен ашуланып кетіп қалдым. Мұндай жағдайда не істеуге болады? Одан қалай құтыламын? Онымен үйленетін менде жағдайда жоқ. Оның үстіне ол қыз емес қой. Енді не істеймін? Көрермен, ақыл кеңестеріңізді айтыңыздаршы. Автор: Медет, Алматы қаласы. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.